бисмиллахи рахмани рахим асхабихи рабби Асам ерімді ерекше рахымды Аллахтың атымен бүгінгі сабағымызды бастап пайғамбарымыз Мухаммадқа оның отбасына және сахабаларына Аллахтың егілігімен сәлемі болсын деп біз бүгін тағы да сүйікті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалямның пайғамбарымыз аты айтылған кезде не айту керек алейхи салам, немесе саллаллаху алейхи уассаллям деп айту керек иә салауат өйткені кім маған салауат айтпаса сол сараң деп айтқан иә ал кім маған салауат айтса аллах оған он салауат айтады деген және олар сендердің салауаттарың маған жеткізіледі деген және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға салауат айтсақ инша алла ол бізге қиямет күні шапағатшы болады біз сүйікті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның адамгершілік ұлы мінез құлық сипаттарымен танысуымызды одан әрі жалғастыру жалғастырып жатырмыз өткен сабақтарымызда біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям қызметшілері болсын немесе әйелі болсын немесе басқа адамдар болсын Әлде бір адамға бірде бір рет қол көтермеген тіпті өзінің қызметшісі анасқа сен неге андай нәрсені істедің немесе неге ондай нәрсені істемедің деп тіпті айтпағаны туралы сол хадистен тоқтаған болатынбыз міне бүгінгі сабағымызда біз дәл сол анас, Аллах разы болсын сахаба пайғамбарымызға қызмет еткен былай жеткізген хадиспен танысамыз бірде біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мешітте отырған кезімізде мешітке бір адам келді ол өзінің түйесін тізе бүктіріп отырғызды сөйтті де сендердің қайсысың мұхаммад деп сұрады сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям адамдардың арасында қолына сүйеніп отырған болатын әрі біз әлгі өзінің қолына сүйеніп жамбастап отқан адам ақ жүзді адам міне сол мұхаммад деп айттық дейді сонда әлгі адам одан сен ибн абдул мутталлибсің ба яғни абдул мутталлибтің баласы сенсің бе деді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям мен сені тыңдап тұрмын деді әлгі адам мен сенен егжей тегжейлі сұраймын яғни саған көп сұрақтар қоямын сондықтан да маған ренжімей ашуланбай жауап бер деді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям қалағаныңды сұра деді әлгі адам мен сені сенің раббыңның атымен және сенен бұрынғы өмір сүргендердің раббысының атымен талап етемін айтшы маған сені аллах барлық адамдарға елшетіп жіберді ме пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалямала иә деді иә деді әлгі адам мен сені Аллахтың атымен талап етемін ни аллахтың атымен сенен сұраймын айтшы маған аллах саған бізге күннің және түннің барысында бес рет намаз оқуды бұйырды ма деді Пайғамбарым, саллаллаху алейхи уасалям уа аллах иә деді әлгі адам мен сенен аллахтың атымен талап етем. айтшы маған саған аллах бізге осы айда яғни рамазан айында ораза ұстауды Аллах бұйырды ма деді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям уа аллах иә деді әлгі адам мен сенен аллахтың атымен талап етемін айтшы маған аллах тағала саған біздің байларымыздан олардың садақасын алып оны кедейлердің арасында зекетті бөлуді Аллах саған бұйырды ма деді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям уа аллах иә yeah, деді сонда әлгі адам мен сен немен келген болсаң соның барлығына иман келтірдім деді әрі мені саған жіберген менің руластарым деді әрі мен димам ибн саәлаба бану саат бин бакр деген тайпаның бауырларынан болам, деді міне балалар осы хадисте бір керемет бізге үлгі бар ол да болса пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям әлгі адам келген кезде өзінің сахабаларынан ерекше болып отырған жоқ яғни бір төрде бір тақтың үстінде немесе бір төбенің үстінде ерекшеленіп бір ерекше киім киіп патшалар сияқты немесе бір әкімдер сияқты басшылар сияқты болып отырған жоқ бұны біз қайдан білдік әлгі адам егер пайғамбарымыз саллаллаху алейхи солай отырған болғанда ол бірден білетін еді әй э, мұхаммад мынау екен ғой деп ол оны білген жоқ ол келді де сұрады қайсыларың мұхаммад деді бұған бұған ә, бұда бізге не бар не, не нәрсеге нұсқап тұр оның бұл сөзі ол олардың ішінде қайсысы пайғамбар қайсысы пайғамбар емес екендігін ажырата алмай тұр өйткені барлығы бірдей киінген барлығы бірдей отыр сонда сахабалар әлгі ақ жүзді қолына сүйеніп отқан адам сол мұхаммад деп айтқаннан кейін содан сұрап соған сұрақтарын қойды міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям ниндей қарапайым адам болған ол өзінің сахабаларынан артық ерекше бір төбеде отырып немесе тақ қойып отырып өзін патша сияқты ұстамаған ол өзін Аллахтың құлымын және оның елшісімін деп айтатын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның жеген наны туралы айтатын болсақ онда айша анамыз алла разы болсын былай деп айтатын пайғамбарымыз мұхаммадтың саллаллаху алейхи уассалям қайтыс болуына дейін тіпті оның отбасы мүшелері қашан екі күн бойы арпаның қара найын нанын тоқ болып жеген емес дейді яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи асалам ең жақсы адам бола тұра ең бүкіл игілікке лайықты қандай жақсылық болатын болса бұл дүниеде сол кісі лайықты болған бола тұра Аллақтың сүйіктісі адамзаттың мырзасы адамдардың бүкіл жаратылыстардың ең жақсысы бола тұра айша анамыз не деп айтып жатыр екі күн бойы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалм отбасы мүшелері арпаның қарананына тойып тамақтанған күн ондай болған емес яғни бір күн аш болса бір күн тоқ болады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам өзін дүниеге байламайтын ол дүниенің игіліктерін өзіне қаламайтын ол басқа патшалар немесе басқа адамдарды басқарып жүрген адамдар солар сияқты осы дүниенің бір игіліктерін молынан алуға тырыспайтын ол бүйтіп айтатын егер менде ухут тауындай алтын болғанда және мен сол уху тау, тау, тауындай алтыннан менде үш күн өтіп менде тек өзімнің қарыздарымды ғана төлейтін динарлардан басқа бірде бір динар қалмаған қалайтын едім дейді яғни yani, сол уху тауындай болған алтынды мен үш күн өтпей ақ оңға солға арылдыма артыма қажет мұқтаждарға өзімнің сахабаларыма мұсылмандарға бөліп беруді қалайтын дейді және өзіме алып қалатын болсам тек нені алып қалатын едім дейді қарызымды төлеу үшін қалған барлығын бір динар қалдырмай не істейтін едім дейді таратып жіберетін едім дейді әрі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи шынында да солай болған ол өзіне әлде бір жерден әлде бір мал мүлік келетін болса оны мұсылмандарға таратып жіберетін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам жаман сөздер айтпаған дөрекі сөйлемеген айша анамыз Алла разы болсын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи селем жаман балағат сөздер ешқашан айтпайтын жаман ұятсыз істер ешқашан істемейтін ол базарларда жүріп даусын көтермейтін айқайламайтын басқа адамдар сияқты ол жамандыққа жамандық қайырмайтын бірақ ол адамдарды кешіретін және оларға мейірімділік танытатын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям айша анамыздың хадисінде айтады пайғамбарымыздың қолы бірде бір рет бөтен әйелдің қолына немесе бөтен әйелдің денесіне тиген Емест. Еш бір жағдайда еш қашан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям өзіне бүгде әйелге қол тигізген емес аллаһтан қорқып және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам тіпті әйелдер оған ант беретін болса ер адамдар ант беретін болса қолын алып беретін болған ғой әйелдерден ант алған кезде қолын ұстамайтын болған пайғамбарымыз, және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям сендердің біреулеріңнің бастарыңды темір ине тесіп өтуі сендер басқа бөтен әйелмен қол ұстасып амандасуларыңнан сендерге жақсырақ деген сондықтан да пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи сүннетінде бөтен әйелдердің денесіне қолы болсын басқа жер болсын қол түйгіз жоқ және пайғамбарымыз бұндай нәрседен нестеген? істеген тыйым салған бөтен бөгде әйелдермен қол ұстасып, амандасуға болмайды тек өзің үйлен алмайтын әйелдер бар ғой туған қарындасың анаң анаңның әпкесі анаңның сіңілдері әкеңнің әпкелері әкеңнің сіңілдері әжелерің түсінікті ма апайларың өзіңнің міне сондайларға апайларың болғанда үйдегі апайларың әкеңнің әпкелері әкеңнің сіңілдері анаңның әпкелері анаңның сіңілдері түсініа сондай жақын туысқандар болмаса басқалармен әйелдермен қол ұстасып амандасуға болмайды екен аса жоғары раббымыздан бізге пайдалы білім беруін және сол білімге амал етушілерден етуін және сүйікті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламнаң қолынан қиямет күні су ішуімізді және ешқашан шөлдемеуімізді жәннаттың фердауыс бақтарында солармен бірге болуымызды нәсіп етуін сұраймыз سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك